Кезек спорт жаңалықтарында. Бүгін өлкеміздегі самал жүзу бассейнде алғаш рет жасөспірімдер арасында Орал қаласының кубогы үшін су добынан халықаралық жарыс оздырылды. Челябинск, Орынбор және қаламыздағы жасөспірімдер спорт мектебінің шәкірттері бұл спорт түрімен көп айналыспағанына қарамастан тартысты ойын көрсете білді. Толығырақ тілші бейне материалында. Су добы суда өткізілетін командалық ойындардың бірі. Бүгінгі жарысқа барлығы 7 команда қатысып, өз елінің намысын қорға бақты. Бапкерлердің айтуынша, су добы өте қиын спорттың бір түрі. Себебі бұл жерде қақпаға допты дөп түріп қана қоймай. Сонымен қатар, суда жылдам жүзу керекті. Кешеден бастап 19-20 ақпан күндері аралығында, биыл 2005-те Ресей қаласынан 2 Челябинск және Оренбургтен 2-2 командынан келіп, бізде жарысқа қатысып, бүгінде қанда кет баратып. Бізде қолмен ойнайды, бірақ судың ішінде. Ол өте қиын. Ананы құрғақта ойнау жүрген спорт ойындар. Ол ерекшелігі, онда жүзікті керек емес. Ананы бір-бірін көріп, пас беріп, сол ойындар. У вас прекрасный турнир. Біз Орынбор қаласынан келген болатынбыз. Орал қаласындағы жүзу бассейні өте тамаша, барлық заманауи талаптарға сай. Командаларда өте жақсы ойын көрсете білді. Әрине, бізде бұл спорттың түрі әлі де кеңінен дамыған емес. Алайда соған қарамастан барымызды салып жатырмыз. Расымен де жас екендіктеріне қарамастан спорт саңлақтары тәжірибелері азда болса да, су бетінде балықша жүзіп, батырларша шайқаса білді. Су бетінде 5 минуттан аса қалқып жүріп, допты қақпаға жеткізу балғындар түгілі ересектерге қиынға соғатыны хақ. Мы приехали из города Челябинска. Біз Челябинск қаласынан бұл жарысқа 35 адам келдік. Мен өзім су добымен 8 жылдан бері айналысып келемін. Біздің бүгінгі жарыста жеңіске жетуімізге команда құрамы мен жеңіске деген ынтамыз көмектесті деп ойлаймын. Барлығына да рахмет. Жарыс қорытындысы бойынша 2001-2002 жылы туған спортшылардан құралған командалар арасынан бірінші орынды Челябинск қаласы еншілесе, 2000 жылы командалар арасынан Орал қаласының жігіттері алтын медальді қанжығаларына байлаған болатын. Саид Басар, Алтынбек Майкенов, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы.